Елімізде бизнес идеяларды қаржыландыру жалғасып жатыр. Биыл 9 мың адамға қайтарымсыз грант беру жоспарланған. Мұндай қолдауға қол жеткізу үшін нені білген жөн, қалай етпек керек? Бұл сауалды әріптесім Нұрлан Жақыпбеков мамандарға қойған болатын. Эльмира Дербисәлі арнайы ортопедиялық аяқ киімдер жасайды. Көп балалы ананың қолынан шыққан бұл бұйымдарға сұраныс жоғары екен. Сондықтан шағын цехті кеңейтуді көздеп, қайтарымсыз грантқа өтінім берген. Жұмыспен қамту орталығымен арқасында рахмет, 1 миллион 225 мың теңгені алдым. Сол қаражатқа керекті машинкалар алдым, станоктар алдым. Соны енді айландырып, заказдар қабылдап отырмыз. Анар Мырзағұлда мемлекеттік қолдаудың игілігін көріп отыр. Ол қайтарымсыз грант есебінен қажетті құрал-жабдықтарды сатып алған. Осылайша кезінде атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж болған көпбалалы ана енді өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Графикал программаларда маған жұмыс істеу өте оңай. Қазіргі таңда мысалға дизайн жасап берем, дайындап берем ақылы түрде. Оны басқа жерден шығарып алса да үлкен көлемде, үлкен мөлшерде болсын шығартып алады. Ал кіші көлемдегі A3 форматқа дейінгінің барлығын өзім осы жерден распечатка жасап шығарып бере аламын. Бұрын осындай грантқа өтінімді жұмыспен қамту орталықтарына барып беру қажет еді. Енді еңбек.кз сайты арқылы онлайн рәсімдеуге болады. Мәселен, биыл Қызылорда облысы бойынша 1526 адамға қаржылай қолдау жасау жоспарланған. Қазіргі уақытта 356 бизнес жоспарды комиссия мақұлдап үлгерген. Гранттың көлемі 400 айлық есептік көрсеткіш. Ол дегеніміз 1 миллион 380 мың. Оған қатысушылар 3 жылға дейінгі мерзімде жеке кәсіпкерлігі барлар, әлеуметтік төлем алушылар, көп балалы ата-аналар, 18 жасқа дейін жәрдемақы алушылар. Сосын асыраушы айлығы айырылуы жағдайына байланысты жәрдемақы алушылар, қоныс аударушылар, қандастар, мүгедектігі бар азаматтар және мүгедек баланы асырап отырған қараушы азаматтар. Мұндай қолдаулар аз қамтылған отбасылардың материалдық жағдайын жақсарту үшін зор мүмкіндік дейді мамандар. Былтыр осы бизнес бастау жобасы аясында 22 мыңға жуық грант берілді. Осы гранттың нәтижесінде 2 мыңға жуық жұмыс орны құрылды. Азаматтар түрлі салада кәсіп ашты. Бұл яғни өндіріс, тамақ өндірісі, халыққа қызмет көрсету аясында биыл 9 мыңға жуық грант бөлінді. Айта кетейік, биылдан бастап грант алу ережелері өзгерді. Енді бұл қолдау түріне жастар өтінім бере алмайды. Олардың пайызы жеңіл агронесие алуға мүмкіндігі бар. Нұрлан Жақыпбеков, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев аймақтағы тілшілердің көмегімен хабар 24.